Биыл заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезовтің туғанына 120 жыл. Бір ғана Абай жолы роман эпопеясы дүние жүзі классикасынан ойып орын алған. Әлем таныған Әуезовтің мерейтойы туған жерінде кең көлемде аталып өтті. Кемеңгер тұлғаның есімін дәріптеуге бағытталған ауқымды шараға шығыстағы тілшіміз Дарын Сағитов қатысып қайтты. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары дәл осы жерде Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 150 жылдық мерейтойы дүркіреп өткенді. Бүгінде жиналған жұрттың қуанышы жазушы Мұхтар Әуезовтің мерейтойы. Қарауыл төбенің жанына жиналған халықтың көңілі шат, тілек ортақ. Ауыл сыртындағы мерекелік шара қарауылдың өзінде де жалғасып жатты. Мұнда жазушының шығармаларынан үзінділер қойылып, жиналғандар назарына театрландырылған көріністер ұсынылды. Екеуің ортаңа әйел басын мен төрелік айтпасам, басқа ешкім жоқ. Кемеңгер жазушы туралы сөз қозғағанда Абай жолы романын тілге тиек етпеу мүмкін емес. Әлемге әйгілі тарихи туындының бас кейіпкері ұлы Абай. Ақынды дәріптеу, әкесі Құнанбай қажыға деген құрметтен басталады дейді жиналғандар. Бұған қоса тарихты танып білуде уақыт талабы. Осының айғағы іспетті мерейтой аясында дала данышпаны Құнанбай атты кітаптың таныстырылымы өтті. Ең бір ерекшелік дүние Құнанбайдың шөбересі Ақат Құдайбектің жазған естелігі. Бұл өзі көлемді естелік. Мұнда Құнанбайдың туған күннен бастап қайтыс болған кейінгі уақыттың барлығы бейнеленді. Мерейтой барысында туған жер бағдарламасы шеңберінде іскер азаматтар мен қарапайым халықтың қолдауымен Аға Сұлтан Құнанбайға ескерткіш қойылды. Сәулет туындысы балқаш мысынан жасалған, тұғыры табиғи тас, салмағы 12 тонна. Абай жолын оқыдым. Өзі Абай жолын оқыған адам қазақты біледі ғой. Құнекеңді жасау маған оңай болған жоқ. Мүсін жасауға міне 6 ай уақыт кетті. Қазақ күресінен ұйымдастырылған жарыста семейлік Ерасыл Қажыбаев Мұхтар тойының бас палуаны атанды. Тай жарыс топ және аламан бәйге тойды қыздырды. Дарын Сағитов, Ернұр Қалелов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.